Маңызды шараны бізде қолдаймыз. Алматылық студенттер елімізде тұңғыш өтіп жатқан онлайн санаққа белсене қатысып, өз үлестерін қосуда. Бір ғана Бостандық ауданында екі апта ішінде 2500-нан астам білім алушы еріктілердің көмегімен электронды порталға тіркелген. Шара бүгін Сәтбаев университет жатақханасында жалғасын тауып, түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Әріптесім Мерей Қанапьянов жалғастырады. Бүгін Бостандық ауданы жастар ресурстық орталығының еріктілері оқу орындарымен жатақханаларды аралап, студенттерге онлайн санаққа тіркелу жолдарын үйретті. Белсенділердің айтуынша, ауданда 70 мыңға жуық студент бар, оның 40 мыңнан астамы өзге өңірден. Қазіргі таңда осы Бостандық ауданы бойынша 10 оқу мекемесінде үгіт-насихат жұмыстары жүргізілген болатын. Жастар кеңесі осы жұмысты жүргізіп отыр, осы олардың барлығы қандай маңызды екенін біледі, сол жұмысты жүргізуге олар әр қашанда дайын. Еріктілер оқу ордаларына аптасына екі рет барып, студенттерге үгіт-насихат жұмыстарын жүргізеді. Сол себепті білім алушылар белсенді жастарға алғыс айта отырып, замандастарын онлайн санаққа қатысуға шақырды. Бұл біздің еліміздің экономикалық, демографиялық және әлеуметтік жағдайын анықтаудың бірден-бір жолы болып табылады. Осындай маңызды шаралардың бірінде мен өз үлесімді қосқаныма қуаныштымын. Онлайн түрде көмектесіп жатқан волонтерлардың іс-әрекеттеріне мен ризамын. Олар өздерінің қолынан келгенше барлықтарын көмектесіп жатыр. Одан бөлек елімізге танымал блогерлер мен кәсіпкерлер де онлайн санаққа қатысып, қала тұрғындарынан белсенді болуды өтінді. Өзіңіздің тұрақты мекенжайыңызды бір тіркейсіз, тіркелген мекенжайыңызды бір тіркейсіз. Сол кезде нағыз халықтың қай жерде кім тұрып жатқан санағы да шығады. Онлайн тіркеу болып жатыр, мен өте құптаймын. Қазіргі уақытта онлайн тіркеу арқылы мысалы, Әуезов ауданына не керек екен білуге болады. Айта кетейік, осы уақытқа дейін елімізде 2 миллионнан астам азамат онлайн санаққа қатысса, соның 230 мыңға жуығы алматылық. Әзірге қала бойынша Әуезов пен Алатау және Наурызбай аудандары көш бастап тұр. Мерей Қанапьянов, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы.